Оқуды бітіргеннен кейін балабақшада тәрбиеші болып жұмыс істегім келмегеннен соң, даяршы да, аспаз да, секретарь да болып жұмыс істеп жүрдім. Бір күні ағылшын тілін үйренейін деп шештім. Содан бері шетелдіктермен араласа бастадым. Аудармашы да болып, презентацияға да шақырылдым. Германияға шақырту алып, Гамбург, Дюссельдорф, Берлин, Санкт Петербург, Мәскеу, Прага қалаларын араладым. Өзіме талай достар тауып, оларға елімізді көрсетіп, арасында гид та болып істеймін. Осы уақытқа дейінгі болғандардың барлығы ағылшын тілін білгенімнің арқасы. Сол кезде тілді үйрене бастамағанымда, осының бірі де болмас па еді? Сіз де мен сияқты алдыңызда күтіп тұрған мүмкіндіктерге жол ашып, ағылшын тілін бүгіннен бастап үйреніңіз. Мен барлығын басынан бастап түсінікті етіп жасалған курс дайындап қойдым. Жеңілдетілген бағамен алу үшін маған WhatsAppқа жекеге жазыңыз.